Мұқағали атамыздың «Үш бақытым» өлеңін оқып беремін. Үш бақытым. Ең бірінші бақытым халқым менің, соған берер ойымның алтын кенін. Ол бар болса, мен бармын, қор болмаймын, қымбаттырақ алтыннан нарқым менің. Ал екінші бақытым тілім менің, тас жүректі тіліммен тілімдедім. Кейде дүниеден түңілсем де, қасиетті тілімнен түңілмедім. Бақытым бар үшінші отан деген, Құдай деген кім десе отан дерем. Оты сөнген жалғанда жас барсың ба, ойланбай-ақ кел дағы отал дерем. Түтін түтет, өз өрбі көгере бер, немерелер шөберелер көбейесін. Жалындаста жасылық күтпегейсің, от емес оқ сұрасаң менен егер. Үш бірдей бақытым бар алақанда, мені мұндай бақыттан жаратар ма? Үш күн нұрын төгеді аспанымнан, Атырау, Алтай арқа, Алатауға. Нұр жауып тұрған көктемде, гүл тере барсаң бөктерге, қоңыр аулатқан аспанды найзағай шаншып өткенде, есіңе мені алғайсың. Қоңыр аулатқан аспанды найзағай шаншып өткенде, есіңе мені алғайсың. Қаз бауыр бұлттар маңғанда, орманға жалғыз барғанда, арманда оңаша жалғыз қалғанда, есіңе мені алғайсың. Арманда жаным, арманда оңаша жалғыз. Мұқағали Мақатаев. Әке аманаты. Аттанарда алыс жолға, тапсырды әкем аманатын. Серт етіп менде алдым қолға, әкемнің берген асыл затын. Тұтандырған суық лебі, соғыс жылы қыстың кезі. Әкемнің сонда аймалап мені аманат еткен мынау ет сөзі. Тыңда балам, тыңда күнім, болуға жара қолқанат. Кәрі апаң, сәби інін, барлығы саған аманат. Менде сенің 10 жасында атадан жетім қалғанмын. Аса ақылды болмасам да аманатын алғанмын. Санамда сынып сақталып, әкемнің сөзі өлмеген. Болғанша қашан ақталып, тұратын бер боп көлденен. Талпын өмір шынына, жетті де мүмкін қаларсың. Ананың ауыр мұнына сергіт себеп боларсың. Сен жас буын, жаңа тал, гүлінде өсіп шашырар. Сарылып оқып білім ал, сүңгейше сәулен асырар. Деп жан әкем айтар. Кетті қайта айналмай, тек сол сөзі жатталып, жүрегімде қалғандай. Арманда оңаша жалғыз